Елде мүгедектігі бар жандарды әлеуметтік қорғау қалай жүріп жатыр? Салада қандай мәселелер бар, шешімі қандай? Бұл тақырып дәл қазір үкімет отырысында жан жақты талқыланып жатыр. Иә, сол жерде жүрген әріптесіміз Рухани Әбдірахман қазір тікелей эфирге қосылды. Рухани, қайырлы таң. Сөз кезегі өзіңізде, қандай мәліметпен бөлісесіз? Қайырлы таң, әріптестер. Иә, дәл қазір еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпованың баяндамасы аяқталды. Негізгі мәліметтерді өзіме түртіп алған болатын, сіздерге баяндай кетейін. Бүгінде елімізде жүргізілген талдау көрсетіп отырғандай, балалар арасындағы мүгедектік 11,4%-ға соңғы 3 жылда өсіп отыр. Әрине, бұл өскені министрлікті де барлық елді алаңдатады. Себебі бұл 7 жастан 18 жасқа дейінгі балалардың арасында басым болып отыр. Ал ауру түрлері бойынша тоқталатын болсам, жүйке жүйесінің аурулары 26,6%, туа біткен ақаулар 25%-дан аса, және психикалық бұзылулар бойынша 22,4%. Осындай көрсеткіштер өсіп жатыр. Әлеуметтік мүгедектік бар адамдарды елімізде әлеуметтік қамсыздандыру бағытында шығыстар негізгі базалық және міндетті шығыстар болып бөлінеді. Республикалық бюджет тарапынан және әлеуметтік қамсыздандыру қоры тарапынан бұл бағыттағы шығыстар жыл сайын елімізде 22%-ға өсіп отыр. Биыл бұл бағытта 748,5 миллиард теңге қарастырылған. Бүгінгі күні еліміздің 7 өңірінде аутистік бұзылысы бар және менталды ауытқуы бар балаларға арналған күндізгі стационар орталықтары ашылған, пайдалануға берілген. Атап айтсақ, бұл Шымкент, Павлодар, Өскемен, Талдықорған, Тараз, Қостанай және Ақтөбе өңірлері. Сонымен қатар елімізде оңалту орталықтарда салынып жатыр. Оның 9 орталықтың 3-і пайдалануға берілген. Бұл Семей, Талдықорған және Кентау қалаларында дайын. Ал қалғаны алдағы уақытта Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Ұлытау облысы, Шымкент қалаларында осындай оңалту орталықтарының құрылысы жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар министр елімізде мүгедектігі бар адамдардың жалпы саны 732 мыңға жетіп отырғанын айтты. Бұл халықтың 3,6%-на жетеді. Ал осы мүгедектігі бар адамдардың 57%-ы еңбекке қабілетті жастағы азаматтар болса, 27%-ы зейнеткерлер, ал 15%-ы балалар. Жалпы Светлана Жақыпованың атап өткені бойынша министрлік мүдделі мемлекеттік органдармен, қоғам бірлестіктерімен және сараптамалық қоғамдықтармен бірлесіп, мүмкіндігі шектеулі азаматтарды әлеуметтік қамсыздандыру бағытында олардың қиындықтарды еңсеріп, жалпы қоғамда теңдей өмір сүру үшін барлық кешенді жоспарлы шаралар қабылданып жатқанын айтып өтті. Оның ішінде 2030 жылға дейінгі әзірленіп жатқан осы инклюзивті қоғам саясат тұжырымдамасын айтып өтуге болады. Оның да бірқатар маңызды міндеттері мен негізгі тетіктері бар. Бұл жайында сіздерге алдағы эфирлерде айтамыз. Дәл қазір үкімет отырысы жалғасып жатыр. Рахмет, қадірлі көрермен, үкімет отырысынан тікелей хабар таратқан Рухани Әбдірахман болатын, ал біз жалғастырамыз.